Қайырлы кеш, құрметті біздің YouTube арнамыздың көрермендері! Ерке Есмахан және Райым бүгін некесін қиды. Барлық әйел бақытты болу керек. Ардақты Хадиша анамыз пайғамбардан 15 жас үлкен болғанын білесіздер. Бүгінгі басты жаңалықтар: Ерке Есмахан некесін қиды деп хабарлайды Айнұр Тұрсынбаева өзінің Инстаграм парақшасында. Ал ең алғашқы эксклюзив фото. Қасиетті жұма күні ақ некесі қиылған екі жасқа екі дүниенің бақытын тілейміз. Жақсы адамдар жақсы тілегін айтады. Барлық әйел бақытты болу керек. Ардақты Хадиша анамыз пайғамбардан 15 жас үлкен болғанын білесіздер. Әрі бай, әрі сұлу, әрі ақылды анамыз туралы: «Барлық жұрт менен теріс айналған, маған сенген жалғыз Хадиша болатын», – деп сүйсініп, өмірінің соңына дейін аялаған екен. Әрбір жазылған тілектер, әрбір сөз өзімізге қайтатынын ұмытпайық. Өз басым барлық адам бақытты болса деймін. Қателескен адам емес, тәубаға келген адам сүйкімді мен үшін. Құлаған адам жерде жатып қалмай, еңсесін көтеріп тұруға қақы бар шығар. Ерке Есмаханның 80-нен асқан анасы барлық пікірді оқып отырады. Аналардың жүрегіне қаяу салмай-ақ, тілегімізді арнап жіберейікші. Үбірлі-шүбірлі болсын, әмин. Әдемі фото, видеоны сторизге саламын деп жазба жазған болатын.